Саламатсыздар ма, сүйкімді ханшайымдар мен ханзадалар. Алдымен каналымызға тіркеліп, сабағынаса лайк басып, комментарий жазып қоямыз. Қазақ тілі 4-ші сынып, зат есімнің септелуі, табиғаттың таңғажайып құбылыстары, 70-ші сабақ. Бүгінгі сабақта зат есім септіктерінің атын, сұрақтарын, олардың жалғауларын білетін боламыз. 26-шы жаттығу. Мәтінді түсініп оқы. Табиғаттағы өзгерістердің барлығы табиғат құбылыстары деп аталады. Жер бетіндегі ауаның бір жерден екінші жерге ауысуы жел деп аталады. Жер бетінен ауа жоғары көтеріліп, салқындап, шоғырланып, бұлтқа айналады. Бұлтты құрайтын ұсақ тамшылар бірігіп, жерге жаңбыр болып жауады. Қыста биіктегі су тамшылары қатып, мұз түйіршігін түзеді. Олар жабысып қарға айналады. Жер бетіндегі ауаның бір жерден екінші жерге ауысуы кезінде су тамшылары бір-біріне үйкеліп электрленеді. Оң және теріс зарядтар бір бұлт пен екінші бұлттың арасына, бұлт пен жердің арасына таралады. Жер бетіндегі электр ағыны пайда болады. Ол бізге найзағай түрінде көрінеді. Қарамен жазылған сөздерге сұрақ қой. Сұрақтардың ретіне қарай зат есім жалғауларының өзгеретініне назар аудар. Қарамен жазылған сөздер балалар: жер, жерден, жерге, бұлтқа, бұлтты. Енді бұған сұрақ қоятын болсақ, не жер, жерден неден, яғни ден жалғау жалғанып тұр, жерге неге, бұлтқа неге, бұлтты қандай, нені құрайтын, бұлтты құрайтын. Яғни жалғаулар жалғанған кезде зат есімнің сөздері өзгереді. 27-ші жаттығу. Сұрақтардың орнына ақ бөкен сөзін қойып, мәтінді көшіріп жаз. Не деген сұрақ қойылған болса, сол жерге ақ бөкен деген сөзді қойып, көшіріп жазамыз. Ақ бөкен шөлге өте төзімді әрі жүйрік есті жануар. Ақ бөкенді киік деп те атайды. Олар сағатына 60-70 шақырым жылдамдықпен ұзақ жүгіретін көрінеді. Ақ бөкеннің қорегі өсімдік. Күз айларында көк шөптің қоры мол болса да жусанмен қоректенеді. Себебі оның құрамында іштегі зиянды құрттарды жоятын заттар бар. Міне киіктердің өзін-өзі емдеуі табиғаттың оларға берген тамаша қасиеті. Ақбөкен сөзіне жалғанған жалғаулардың астынсыз, олардың өзгерісін байқа. Енді сөйлемдегі сөздерді бір-бірімен байланыстыру үшін жалғанатын жалғауларды септік жалғаулары деп атайды. Қазақ тілінде 7 септік бар. Атау, ілік, барыс, табыс, жатыс, шығыс, және көмектес. Зат есімнің септік жалғаулары арқылы өзгеруін зат есімнің септелуі деп атайды. 28-ші жаттығу. Зат есімнің септіктерін, сұрақтарын, жалғауларын көшіріп жазып есте сақтаңдар. Балалар, септіктердің аттары: атау септік, ілік септік, барыс септік, табыс септік, жатыс септік, шығыс септік, көмектес септік. Атау септігінің сұрағы: кім не, ілік септігінің кімнің ненің, барыс кімге неге қайда, табыс кімді нені, жатыс кімде неде, шығыс септігі кімнен неден, көмектес септік кіммен немен.
Ал олардың жалғаулары атау септігінде жалғау болмайды. Ілік септігінің жалғауы нң нң дң дң тң тң. Бар септігі ға ге қа ке. Табыс септігі н н д д т т. Жат септік да де та те. Шығыс септік на нен дан ден тан тен. Көмектес септігінің жалғаулары мен бен пен. Осы септіктер жалғанатын болса, өздері әртүрлі септіктерге бөлініп айтылады екен. 29-шы жаттығу адам табиғат сөздерін септеп жаз. Атау септігі адам табиғат, ілік септігі адамның табиғаттың, бар септігі адамға табиғатқа, табыс септігі адамды табиғатты, жат септігі адамда табиғатта, шығыс септігі адамнан табиғаттан, көмектес септігі адаммен табиғатпен. Балалар мінекей септік сөзді септегенде осылай септікке жіктеп бөлеміз. 30-шы жаттығу. Әр қатарда қай сөз артық себебін дәлелде. Бірінші қатарда тау текенің, көбелектің, бақаға, қаздың. Яғни бұл қатарда бақаға деген сөз артық. Бақаға деген сөзді сызып тастаймыз. Бұл қатар ілік септігінің сөздері екен. Тау текенің, көбелектің, қаздың. Екінші, кемпір қосақты, жусанды, түлкіні, өрмекшімен. Бұндағы артық сөз өрмекшімен. Бұндағы кемпір қосақты, жусанды, түлкіні деген сөздер табыс септігінің сөздері. Үшінші, қарлығаштан, қараторғайға, жаңбырдан. Бұнда артық сөз қараторғайға. Бұндағы қарлығаштан, жаңбырдан сөздері шығыс септігінің сөздері. Балалар, осымен сабағымыз аяқталды. Сабағын ұнаса, лайк басуды ұмытпаңыздар.